Президент жолдауында азаматтардың барлық сындарлы өтініш-тілектерін жедел әрі тиімді қарастыратын, халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру бәрімізге ортақ міндет. Билік пен қоғам арасында тұрақты диалог орнату арқылы ғана қазіргі геосаяси ахуалға бейімделген үйлесімді мемлекет қалыптастыруға болады деді. Жоғары атқарушы билік, жалпы билік елді тыңдауға қалай өзі? Министрмен бетпе-бет жүздесіп, мәселені тіке жеткізу мүмкіндігі күнде туа бермейді. Осыны ескерген тұрғындар таңнан бері кезекте тұр. Өйткені бір кабинетте барлық құрылымның басшылары отыр. Көкшетаулық Арманның арманы әйелін аяққа тұрғызу. Кешіру уақытында инфекция енгізілген. Кейін барлық мүшелері отказ бердік. Қазіргі уақытта ем алып жатыр. Болашақта шетелге шығара ма, шетелден шақырта ма, соған көмек сұрауға келдім. Шешілді ме мәселеңіз? Шешіледі деп сөз берді. Осындай проблемаларды арқалап келгендер үмітті жетектеп қайтты. Көбінің мәселесі кабинеттен шықпай жатып шешілді. Дегенмен министрліктер жергілікті жерлердегі әріптестерінің селқостығын мойындады. Келгендердің көбінің сұрағын аудандық облыстық деңгейде шешуге болады. Бүгінгі қабылдаудан біраз проблеманың барына көз жетті. Азаматтардың басым бөлігінің мәселесін аудан, облыс орталықтарында шешуге болады. Бірақ көргеніміздей тұрғындар бізге келген. Магира Жекебаева да таяғына сүйеніп жетті. 21 жасында аяғынан айырылған. Протезі қолайсыз. Жаңартылмай жүргеніне 4 жылға жуықтапты. Тапсырыс беріп қойғанымен танысыз алу қиынға соғып тұр дейді. Мен айтам, 3 жыл очередке тұрып, мен нормальный протезге қаншама жыл армандап қолым жетпеген сұмдық қой. Егерде кезекке тұрсаңыз, біздің бақылау аламыз. Бұл шешіледі. Сондай-ақ абысқа таяған ана жалғыз ұлына жұмыс іздейді. Білімі жоғары болса да еңбек өтінісіз еш қызметке беттетпейді. Мен министр болсам да балаңызды жетектеп апарып, мына нас компания жұмысқа алындырмаңыз деп айта алмаймын. Бізде жұмысты іздеуге көмектесеміз. Енді жазып алып қалды министр, жаңа министр ғой енді. Ойлаймын, жаңаша жұмыс болады деген үміттеміз. Ақтөбе облысынан арнайы келген екі азаматтың облыстық бас полицейдің қызметіне көңілдері толмайды. Айтуларынша, құны 25 миллион теңгелік мүлік ұрланған, қылмыстық істі қарау созылып кеткен және 6 мәрте тергеуші ауысқан. Облыстық полиция департаментінің басшылары біздің айтқан шағымға немқұрайлы қарап отыр дейді қабылдауға келген азамат. Жауапкершілігін біз көтеріп жатырмыз. Шынында біздің қызметкерлерді заңды бұзат, ондай да арыздар түседі. Соған енді жауапқа тартамыз. Бүгін азаматтарды облыстардың әкімдері жергілікті атқарушы орган басшылары да қабылдады. Алматы облысындағы Үштөбе қаласының тұрғыны Қаратал ауданының әкіміне бір көшенің аманатын арқалап келіпті. 20-ға жуық түтін көп жылдан бері ауыз су тапшылығын көріп отыр. Оң шешімін шешіледі, бұл проблеманы білеміз деді. Құлаққа сеттілгендеріңізге рахмет. Осы көктемде ақша бөлінді. Онымен қоса бұйырса газды да тартамыз деп отыр. Иә, жұртты жиі мазалаған әлеуметтік мәселелер. Сол бізде ағын су жоқ, жаңағы құдық қазып берген ғой су ішуге. Соның біреуін сатып жіберген ғой бұл ауыл әкімі. Барып құдықты да сатқан. Бізге жер керек, жылқымыз көбейіп келе жатыр. Қазірдің өзінде мінекей 25 мың гектар керек. Бір күнде бір мезетте барлық атқарушы құрылымның қабылдауы елімізде алғаш ұйымдастырылды. Бұл президенттің еститін мемлекет қағидасынан туған шара. Осы қабылдаулар барысында да біз әсіресе өңірлерде азаматтардың мемлекет тарапынан жүзеге асырылып жатқан бағдарламалар және өздерінің құқықтары мен мүмкіндіктері туралы өте хабары аздығын байқадық. Сол хабарсыздықтың салдарынан жаңағы жердің түбінен алыс облыстардан елордаға ат сабылтып келу немесе президентке әлсін-әлсін хат жазу болып жатады. Негізі егер азаматтар өздерінің біріншіден құқықтарын, екіншіден мемлекет тарапынан жүзеге асырылып жатқан бағдарламаларды, оның азаматтарға беретін мүмкіндіктерін білген жағдайда, сол туралы толық ақпарат болған жағдайда көптеген мәселелерді Астанаға ат салтпай-ақ жергілікті жерде және өз бетімен ақ шешетін мүмкіндіктер бар. Атқарушы органның өкілдері халыққа түсіндіру жұмыстарын, ақпараттық жұмысты неғұрлым көбірек жүргізу керек. Жалпы бұл күні атқарушы органдарға көкейдегі мәселесін жеткізуге 12600 адам келген. Олардың талап тілектері саналуан. Дегенмен дені коммуналды сұрақтар, әлеуметтік қорғау, тұрғын үй, жер қатынастары. Шараға барлық министрлер мен облыс әкімдері, 47 қала, 179 аудан, 271 ауылдың әкімі қатысты.
Шенді болу, шірену емес, халыққа қызмет көрсету. Бұл шараның негізгі меңзеген осы. Демек, тыңдайтын құлақ болса, айтылар ауыз табылады. Оның үстіне президенттің еститін мемлекет тұжырымдамасының талабы да қатаң. Тұрғындардың арыс тілегіне көңіл аудармағандар жұмысынан қуылады. Қабылдаудың алғашқы легі өтті, соның нәтижесінен биліктің Бұқараға қаншалықты көңіл аудара бастағанын байқаймыз. Асима Нұрбайқызы, Замир Убайдаев, Апта.